Басқа мәселені былай қойғанда, Қызылорда әлі күнге дейін кәріз суының сасық иісінен құтыла алмай отыр. Сырттан келгендер мұрнын басып тұра қашады. Ұят. Одан қалды, ассенизаторлар тартқан суын кез келген елді мекеннің тұсына төгіп кетуді әдетке айналдырған. Экомәдениеттен жұрдай күйдеміз. Жалпы бұл мәселенің шешімі бар ма? Шығыла күні естәлі остановканың қасы. Мүмкін емес тұру ол жерде. Титов, Гагарин, Чимбай 15-ші гимназия жақтағы кольцевойдың қасында қатты шығады. Ахмешет 29-30-дың қасынан өту мүмкін емес. Я, жеке үйлердің ауласы да сасық. Тротуармен жүру мүмкін емес. Септиктің суын арықтарына ағызып қойған. Шығыла КНС-те сасыйды. Сол жердегі тұрғындарға обал күн ыстықта терезе ашылмайды, кейбір үйлерде кондиционер жоқ. Бұл қаладағы көп қабатты тұрғын үйдің бірі. Тұрғындардың айтуынша, бұл маңайға ассенизатор көліктер қалдық суды төгіп кетеді екен. Есік терезені ашу мүмкін емес. Одан қалды үйдің өжіресі суға толып, соның салдарынан шыбын шіркей қаптап кетіпті. Бұл бірнеше жылдар бойы жалғасып келе жатқан жағдай, сондықтан тұрғындардың шағымдануы орынды. Байқағанымыздай, өңірдің бірнеше аудандарында кәріз жүйесі және оның сасық иісі турасында көптеген мәселе бар. Ал аптап ыстықта қолқаны қабар иіске шыдап отыру мүмкін емес. Асымыздың бәрі толған су, маса толған, тарақан бар, тышқан бар, жылан бар. Ол мына жетілдердің бәрі көріп отыр. Біз осыдан 3 жыл бұрын атапленені 10 мыңнан ақша жинап, мен өз басым 10 мың ақша жинап істеткем. Сол 3 жылдың ішінде ол шіріді дейді. Су кетіп атыр. Астың бәрі шіріп атыр. Көше беттегі су канализацияның боғын ана мынаяқта құяды ғой, машиналар келіп құяды. Сол келіп бізге құйып атыр. Біз оны бәрі көргендер де бар. Айтсаң, ешқайсы істеп жатыр. Анараға машина мен балконда көріп тұрамыз. Неше машина келіп төгет. Сол келіп мына бізге келіп жатыр мына жаққа. Толып жатыр соның қаражатсаң несі. Соның бізге бір шара қолдансын да, ананы я бір жағына шығарсын, или мынаны бізге астына бір нәрсесін істеп берсін. Қаражатсаң вообще құртсын я мысана жерін. Соны айтқанбыз істетсін. Халықтың бәрі сас балконда аша алмаймыз. Кеш жақын. Боқтың иісі деген сасит үйге қарай. Жаман іс шығады. Ана құйып жатыр ғой, сосын бізге келіп жатыр. Өзіміздің асым сасығанымыздай, анақтың құйғанының бәрі бізге келіп жатыр. Бұл бір ғана мысал. Одан бөлек қаланың әр жерінде орналасқан кәріздік сорғы станциялары мен көршілес үйлер де көресіні көріп отыр. Қызылорда тұрғынымын, мен осы аймақта тұрамын. Мына КМС-тің иісі остановкаға түскен кездерде иісі қолқамызға сіңеді. Страшно шығады иісі. Сондықтан бұны бір дезинфекциялау керек па, әлде жаңарту керек па, сондай бір іс жүргізсеңіздер деп өзім ойлаймын. Қыныс су новыйдан ауыстырды, бірақ қатты сасиды ғой ше. Былай өтсең де сасып жатады, былай өтсең де сасып. Мына жерлер тұрамын мен, уже мына жақтан жел болса иіс келеді бізге уже. Невозможно ғой былайынша енді. Ана остановкада отыруға уже шыдай алмайсың. Ар жағына барып күтеміз маршрутты ше. Құзырлы сала өкілдерінің сөзіне кезек берсек. Тұрғындардан жаңа сұрақтар түскен бойынша жаңағы екінші микрорайон Шығыла мөлтек ауданынан түскен сұрақтар бойынша Бөкейхан көшесінің бойындағы ақау жұмыстары осы өткен аптада бәрі толық аяқталды. Енді қазіргі таңда ана благоустройство жұмыстары жүргізіліп жатыр. КНС 36-шы КНС-тің қасындағы кәріз жүйелері қалпына келтірді. Енді андай шығып жатқан жағы иіс не бойынша жағы енді ары қарай да жұмыстарын жүргіземіз, анықтаймыз қандай не ақаулар болып жатқандарын. Назарбаев даңғылы бойындағы заводскойдан арыз шағым түскен бойынша жеке мына ассенизатор машиналары төгіп жатқан жағдай бойынша анықтап жаңағы халықтан түскен фейсбуктен түскен нелері машинаның жаңағы егесілері анықталып жол полиция қызметкерімен бірігіп оларды сол жерден актерін толтырып жаңағы мекемеге келген шығындарын анықтап есептеп соны қазіргі таңда бәрі материалдар жиналып сотқа беріліп жатыр. Ол жағынан сот жағынан да ұйғарымдар шығып жаңағы жеке істеліп жатқан жаңағы кәсіпкер есебінде жаңағы ассенизатор шоферларына штраф салынып жатыр. Сала басшысының сөзіне сенсек, жоспарда қала маңындағы биологиялық тазалау станциясын іске қосу тұр. Ол үшін республикалық бюджеттен 2 миллиард 793 миллион теңге бөлу туралы ұсыныс жолданыпты. Яғни тағы да күту керек деген сөз. Ал әзірге жерлестерімізге темірдей төзім берсін деп тілейміз. Гүлая Шекова, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.